Бертаев қақта, Дәулет. Дәулет салма, Бертаев. Дәулет Бертаев. Бұл шапалақпен Дәулет Бертаев шақырайық. Дәулет, кел, шапалақ қайда, Дәулет? Дәулет! Жандосқа, не дейсің? Сен білмеймін, заман елінің тойында ренжідің ғой. Көрмей қалдым, мен салып қойдым. Давай, сал қайтадан, қайтадан. Қыз көрмей қалыпты. Каталогын қояйын ба? Давай, қойшы каталогын. Мама, мынау не деген ақша? Давай, ал, сал бәрін. Жоқ, сен лифт ашық тұр ғой, қағаз сен ашық емес. Дәулет, дәулет! Не істеді? Мешіттің салып кетті ма? Кешірім сұраймын. Ол ауру, сөйтіп до конца луга-лугамен жүгіреді енді. Тоқтата алмайсыңдар оны. Сал, сал, бәрін сал. Сал, сал. Сал, сал! Елу мың, бәрін сал. Көрдіңіз ба? Бұлардың ойы осы ғой, үшеумізді бездемей. Дәулет қақа қарай кетті. Жүгіріп кетті, жүгіріп кетті сені, жүгіріп кетті. Қақа қарай кетті Дәулет, жүрсеші. Айуан.